Hakikaten все. Меня забендить өткен облыстағы кнопкаларына нете алмайм. Іштей Все, алмайм. забендил мы. Yok. Ох, не... Бірнеше күн ойнамадым уже. Бөтіне бір ұмтылып өткен. Стилімді құрушылар болса, барлығы да сәлемдер. Бошладың ба не? Ja. Ну, раз мен ойында екен. Шалқанын өскен мене. Команда менің не жемеліп бата? Қапқаны ашылмаштырды. Иә. Секіріп шықсын. Ну, хотя бы неге қосылсын енді. Сен нишаны не третиш? Сөйлемесі де таңлап тұрды. Anladım. Просто микрофон сөндіріп қысында. Ай! Уф! Астағфирулла, кешір... Ойынға басқаны ем, кешірлерімді соғып аттыма. Бірнеше кешір һәм шүйкіндірілі. Кешігімді қалқанына. Бізге барны меха барны отырып қойын, бізге келек дегенде барға. Колбаска ештерілік. Шо ештерілік. Такс. Так. Sen oşulların var mı? Bana veriyor. Şey ошорго? Oşulların demin var mı? Ana verirge. Ну, вообще, бар. Пяток еще бродит. Из каким, наверное, хороший там.
Бронзовый топот. Sen колбаскаларың бар мısın? Вообще бар. Кімге рөлге бірге? Ана колбаскалар бар, мен сен 6 колбаска бар. Аны недегіне ашайымы, теге? Особо шуерлі ғана. Бұл хапаны көп көтәрі. Мен 6-ны бердім бұл. Tamam, bol vermeydim ya. Evet, tamam, bol da verdim yani için. Nasıl gidiyor otalar? Stamina için. Ne bu? O zeliyalar özünde de yok, onların bir olmak. Jümle zeliyalar yok. Tek boğan da bas. Tek, nasıl alın? Kalbas geçnesi kile gelen mi? Oy, Aha. ya avay. Koban iti керек. Tamam şey. İyi tamam şeyler. Эй, опять не вот там. Что за дела? Korkmante ham şırtap olaq. Patlaha bitti. Kalan kerek balık belirli tegeylerden kıynap. Потроха бітті. Такое бывает? Так, что за, не понял, какая... Кушқан атып өткен. Anlamadım. Bundan düşünmeyeceğim. 40 tane değil. Benim X так потроха. X половина стак. Sen boyunu конечно. Yani kuşkan oldu gerek. Kuşkan atıp ötken. Aslında ne yok mu? Kavruğu yok mu? Şey yok mu? Kavruğu. Kanat. Mesela o. Ha. Yok. Ha, ağaca yok koyayım. Yigirmi sekiz перья. O sana gerek mi? Gerek mi? Ну, Tegine toplan. вообще керек. Teginde toplanları var ya. Что-то наверное. Jimmy, меня урон yok ya. Короче, панелчик, урон koymam. Команда bir fakalını kavuz koymadık ya fakal benim. Bet fakallar sonu dükkan ya maya. Neresi indi bu? Bir atma tüzmegen ne? Fakallarım. Kelip bağına bir kuşu da yok hala.
görürsen. Keletmeden nokta oyak aslında yürürler şunda. Bitirilip bile bulgan nokta yok. Koştu. Sen ne kılıç tegesemesi bilmedin mi? Топор бронзовый. Хороший лук. Bizden kırılda bulanlar üzülüyor. Olarına utilsem kim jeyip çıkarır mı kan? Ucuna boşadığa. Koyda endi ol tegesi koşup bile yügürüp. Колмемеш зараза. Yani Қашан корабліңнен алып барасың? ben в принципе daha kit alamam da. Bana top gerek. Чтобы не освобожден. Мында калдырыпты, мен бу отундар дегенде көп беринди. Колбаски алдым да. Опқара сарсын. Так, ладно. Драконның емірқасын, пожалуй, сенің тігені яна алып келемен. Sen de что ли уже кеткен? Йо. Корабльне қарайым. Рагу из оленина ішмесе керек әлемді. Қатырамын. Бір рагу бір оленина жареный. Бір морковканы сұрына. Кешір и доғын седір. Шырын суп санық шырын. Қай шырыныр қалмаған да. А сенің чөгіт бар ма? А, ты чөгіт керек ме бай, да? Yok gelmedim. Başka bir kadın. Şırını суп үшін қалмаған да. Кешір бар мында? Кешір бар. Ой, жон. Білай. Вот олдыз. Ішлеп, вот оласың енді оны. Hayvanlarda порталаша өткеріп бола ма екен? Жоқтыр, ә? Білмеймін, ешқан жоқ. Мына қобан бір йылдызлы портал yanında. Так. Мынау керек. Репа бар екен менде еще, ё-моё. Даже еще бар. Сосын яртысын алайым әлі кешірін. Мынау керек. Вроде все бұғай. Бір туша. Бір туша. Yarımızda var. Yaxşı. Kimga если ortaga qolsa kimga ne berem? Qora oshta berem. Опять. Нишләп мен дөрес куймыйммы соң аны? Ишләдә төшә. Нәрсе? Ушак. Күдерле бит инде. Что тут дело вообще?
тошына орын қалмаған. Тошына енді. Бұл ұшақ үстінде жиылмайсың көбейтіп. Түтін. Yok, o bir vakati bile işley. Аймақтан да түтін жиыладыр да, басып алыр şu an. Көрі. Bu yalan katıp koydum ben. Kelep koyayım anda gavulmaya bol degen öte. Ha, şuradan sokup başı orada sola ekan. Birden birgene hoppa aşağı gönderip öttü. Вот. Вот, нарвал буду ben ya. Şu рабочийinde İngilizce bitti. Olay efendi hazretleri. Koyuyor. Виден другим игрокам деп басыра керем. Карта құрышым. Ай. Османа. Шоққан тағын ду мен кесам. Ey, kuşuna oturtma şeyim var ki. Gel işte kuşu. Gel bunda. Hoş. Sen işini. Ataşalım. Kuşka пересел сетти бана келишти и куш ушуп кетти. Кто успел, тот и сел. А, ошиб кетті. Плохо. Мында менин нене аткандыр. Элемесло. Стойканы менен аткандар дел. Башка Тесла түгүл, наса келдим. Менин көзүнүн ичине механик аткандар, кимдир менин утум менен эне спер, короче. Школа оленя. Ну да, 5 утан хам. Школа оленя. Леганың иши. Bu yantar вообще фигня. Эй, школа оленя бетинде, ё-моё, мен дуңгуз келесин кутарып чыктым мында. Сенің кораблің қай ал? Поделюсь карта bilan. Kel mында. Мен сен мында қойдырып портал болайшы. Бәрі соны. Иде болайым. Мен телепортируюсь алмайм, мында я все дракон, ладно, қойдырып қойып тұрамын. Сен мында сонда, сен мында прям қоясың мені. Ладно тогда. Так, қойса әлі. Ол 5-ші портал ма? Айтам. 5-ші бұға. 3-ші да мен барабар портал бар. Равиль, сен мында секретсай, мында короче не, мен қорқыныш. Мында готов все. О, сен табын таптың мұны.
Yo, мен алып келдім өзім тігі екіншісін. Сен екен таптың ма янда, ё? Әке. Мен екен тапқан едім. Кеттік ме де менің кораблім тогда не тегелі? Ше, илтик ми? Отбивать етек, говнюклардан. Или не әлі шунда илтіп қоязым еді тогда? Яйцаны илтіп қоязым, мен бірісін аламын, сен бірісін ал. Нышыға ана елдерге корабльға? Сен аны башта етмейсің мен неге? Бізге айт, мен амына келе барлыға. Еге. Шунда бара керек, ол башта әзірлеріне кетірейін. Корабльні үйге что ли керек алып барлыға башта? Анда сен металл ішінде. Сен ана серебро бар ма анда? Бар. Метеоловы болса алатын еще. Бұлан. Серебро менің анда жоқ. Не, бүтін серебро шында қалды, сен корабльінде қалды. Күміш. Сен қоясың мұндасың ба сен? Ну-ка, теге кішіге металым бар ма? Теге қуатынға. Бұлардың спавнерлары мында қалсын ма екен? Или жеміріп шығарған ма екен оларға? Мына спавнер. Теге. Неге мешает надо? Мәхлюк десем мәхлюк түгіл. Ну, олар мешает мен, потому что олар бет мында үй ішінде бет. Просто теңкеге тиіп басып тұрар шында. Сол нышыға батырға тұтта, вот ма? Ней? Шайт, вдруг... Сарбыз, на ферму прямо. Да, қазір қойын демен как-то. Уже менің... Уже менің патыраға бітті. Онда нейлерінікі еще? Міне. Мұнда екі бол. Екі ойнады түгіл. Қазір бір үйдеп бақуады бірішер бұғай. Білсін мен Шияқ оқтам. шын. Білсін Осы оқтам. бұланы ферма. Атыраға фермасы. Жа бірсің баттың? Білсін отқан ем. Мұнда екі қалған яғадан. Жа оттан. Ильфат мұнда не бар? Балқытлары бар. Ал. Так, ярда тогда илтіп қойма үйге. Қош, көкейіміне керек түгілінде. Ну-ка. Все, матка болды. Тағам бірі үйге алып қайтып қойым. Так, тағам бірі бар. Нұмынсы қарайында Ильфат тегілер бишараларының не, короче. Мұнда ар... Тегісі шибінде. Все, екі матка болды. Мен қазір тауда. Қойсында. Емат қатырыптым. Армында стенаны ешәріп қойды. Жемірсіндер. Қожанды бар. Кабани var mında tek. Var. Тоже кубине кабани var. Кабани türüne gerek. Senin karabalını koyarsın. Міне мында. Беніктің көрдің? Bildim Amerika mında. Men barıp özümün başta matkını alıp koyup koyayım degende tağam bal çıkarıp tutsun şunda. Samin tagda özümün karabalını koyup koyayım, ol başayanda işenmeyen. Kim para gitti, öyle para gitti. İstanbul'da bas para bir oranı. Bilmiyorum. Надеюсь, ana ortadan kilmeyenlerdir onda. Al koydu o. Matka, balkırtı da gelmesi da. Onu geldi.
Анау. Так. А, менде ха 1 2 3 5 6 не булды менде. Алты умарта булды. Тапки. Керек болса алырсың балу менен. Сюда факелларны кабыз чыгайм ака. Дут колган не белән. Var mında men факел бар ya. Kim шығып кетті міне? Ройл. Мен соғышам қаралмайм. Ё енді. Перезаходить екен ағам. Боты салонна кетем теге. Кімә деп атады ол теге гномлар. Бар байтында теге қабахатлар. Бош білешеді. Фашистлар. Фулинг. Шулар яғына кеттім, короче. Күймені қолып келіне отмағаны болса. Башта ошақ бара келем. Колбасканың эффекттері бар, оның балыны жеп. Суп. Күйме менің бояқтаймы? Шында. Теге хатын пока нормальный бір сатмай бізге. Ал өзгерт алып, что ли, өзінің сата тұрғанай білдім. Аның задаyan ұтыса, онда вообще нормальный шынай не сата? Шмот сата ол нормальный. Ой, мен ялғыш каменный големны ұяттым. Шуңа görə аның задаyan ұтыра керек. Ройл екен, гномлар тұрам. Ройл, сен мұнда бек көрмәді мұнда, яма? Тегенде отарлақ бол, ата мұнда фулин келіп шықса. Иманын оқыта, короче. Олар мұнда үйлер үші өліп. Мен жүгіліп бана күймені қорап келем. Ну, пока что меню күйме есен. На удивление. Bugün oraya rahmat. Onda sülüklerin patrakları ya da. Груз benim onda gruzda çimeri de ham negene.
Менімда тимер дофига. Мейт бар озлақ. Әлі голем дракон білен соғышайын деп. Волк білен де соғыша екен anu. Теге серебряный біріне қойдал... жыр. Серебряный біріне қойдалып қоямын, сайып ма? Башта мұндан қазып бітірейім. Бұл трафай пияв керек ма? Тоқшладым я. Керек değil. Так. Что-то фуллинг антауш келмейді. Алса мен мұнда ұзлақ малошка жейм ха. Пока 11-ін таптым, 11 малошка. Вот тағын таптым. Мен білім аның нейіне келіп тоқтағымы кемеуден. Олар үскен нұрға. Söyle fıdır. 27 maroşka. Ana bilen siyasala ol 27 maroşka bilen tege ne biteyim? Восстановление хп. Yok, выносливость. Средняя выносливость. Қолға шетін баппаймын, клип жасадым да. Хапаны көтерілі үшін қойсы керек. Hatırlamayayım. No, Marушка керек мен енді. Телефон алса так. Так, 40 марошка болды. 40 бар. Марошка и мұнда. Ананда бір фулин көрем. Теге не, нәске әлі ол. Типа нефть шекілі нәмәстеке бар бет? Жоқ бет. Ана шулар ерлер. Сигергелеп, олар ана барға қорқыныш. Потому что анда қырелағына фулин керек. Менің бар бір орнамда жоқ. Картада метке ғана қоям просто. Дегет деп. Дегет. Дегет кәміткені қойдым. Оны недер түзілеш мұнда. Итауық ұймылқастында яғылшымасам шул хатымнан аласы. Аны дедір бинадан тауып бұла әлі? Не бұладыр? Равнинда бұғай. Шул хатымнан да алып бұла. Нешеу мұнда? Біреу. Менің орыным еған әмі соғышылық латым. Бұл жөгіт нәрсе үшін керек? Так, мұсын. Утыны ташлым екен. Бұл жөгіт мен соғыш барайма мен? Әлі әне күшілті ұрын. Вах, нәрсе себебі. Вау! Бұл мені вообще... Нәрсе шады бұл. Күшілі түгіл елфат. Просто уворачивается и... Уворачивается и сәң нормально бұл. Менде уворотлар өлдім мен. 120 хапаны бірнеше секундта мені... Мен бетіне ұтылдым бетін мені. Не что өлмәдім мені. Вообще... Қылыш білән прям бір... Мен түргенейім аларны. Бір авнинда көп қарпыла бірінші тап тұргеш. Ана өрті мен жеңілдейді.
Осы қолғаны 7 мм. Yes, он вообще болашақ шекелі тұздамашы. У меня әлләнде не септілді анда? Вай! Мен икенші жаққа келген жүгірді бұл жақта. Кім қойы ол? Рой. Сізгінен ғана су болғыз келе берген. Bir özüm galimde oturdum. Пробежал прямо. Ondan kristalgını açacağım. Böyle kıyılıp düştü şuraya. Так, кімден соғыша бұл? Теге мен аттаған напал. Мұнысы... Блин, мұнысы жаңылса екен, жүгіл. Пожалуйста, жүгіл. Ильфат, болаш. Мен тауда. Еще оттан хатыға не шабап, блин. Пиявкасы. Ладно, хания келіп қошам. Надеюсь. Дал? Надеюсь. Что-то не тым азырақ. Переоценил свою силу дегендай. Бұл хатын? Окей. Набор цирюльника. Ничего. Поговорить. Қояның не? Задание деген компасы? Бар деген компасы, задание деген. Вот, все, карта келді. Бізге керек мұнамында барлыға бірінші задание ұшыл походу. Қойда мұны? Көрдім. Ник шумда ойлейсің? Потому что мен вот картаны ашам. Так, екінші орынға көшілем әлі. Бізге қағанда ерте түгіл мекен бар оға? Картаны ашам, ол самый бірінші тіл мұнамысын көсета. Меңа. Хотя мұнамында біздің қыридағына да бар. Бұл қоясың біз. Хотя мұнамында біздің қыридағына да бір не бар телевизия граница бар, мен атыға көнекіліп шыққан, но анда билет мощный, но хаманда тұрла крестик тұрла. Анда қызыл скелет бек мощный. Анда крестик тұрмай? Не ялыш басқан соңдыра ма? Шоң көрек крестик тұра тұрған? Жоқ, аның ішінде бек күшті скелет тұрла. Айда барып соғышып қалай ғана мұлан? Сен қылдағына өт. Мен серебру білем. Бұшаттыра керек бұшта. Айда кеттік аты оны. Сен күйме оны алып қайтып айбілдер жасық. Ашыма сереброны қыз бітірмейді. Мен тогда алып қайтып қоям, бұл неғалына. Мәстік ғалына. Марлашқыларын тәгесін мұсын. Может, патрахат аған мұнда. Патрахата жейм аны. Мұнда бөте ады көп.
мына bu үйде өйтемісіз. Так. Давай, бисмилля. Еще вот это. Так, мы элитный что ли? Ох ты, элитный драур. Эй, ишек не ватма, какой рош. Блин, ишек не ватып шықтар. Ё-моё. Ишек не ватып қара сен. Шығыз мұнда. Сен щеломится что ли? Ё-моё, что за дела вообще? О, жимелі өтірілдір тігі биналарын. Дебилдары. Зашалар инде. Просто надо не разнесли и все. Слушай, и лучник. Опа, однозвездочный счет-то. Да, утылдылар. Мен ишікні ашқан емін да. Бір ишікні қолған нерін жемелеп тірілдер просто. Стеналарына, ишіктеріне. Жетшірім екен. Вай! Отстань. Надо не дегенде. Вот алған ебірлеріне келіп бара керегінде. Ремесло. Ну-ка. Ой. Эй, қой это бүтін кнопкалар басқан реттен. Ну-ка, кел давай. Ох ты, двухзвездочный драугл и однозвездочный. Жеңіп пламканы жүзі тұсық. Бір қапылдан X-інде. Опа. Улем.
жетишип болмай не көтөрүп. Шетине көтөрүп. Кобондардан сугуп бериyor. Давай, кел. Он 18 Батараха. Что? Кім сенің yanında mı? Yok. Koyarsın. Ол картаға басты ма екенсің? Показывается на карте деген. Yok. Баспаған ғой. Қырық жеде малышка бар. Охана. Быка-ящер. Менің кораблім атап ұшады. Келемесің сен мына барға, или өзің ғана барасың? Неге? Или мен тігі көкейлеріне неге алып бара тұрайын ба? Сен нәрселер әлі корабліңді? Мен мұнда Тимер һәм Бақыр. Ой. Сен жетмеген Блин. Ну, бодырсыз жерге шулай қой. Бұдан келіп бұдан бұл ойын ұштабы. Тегі әфәндер шыққа шықмадылар. Слишком көп шыға баштадылар. Порталдан шықтың да смертті жалмайлар. Бля. Ішені бітірді ме? Хоп. Не совсем к месту с ним, братанчик, по-моему.
Ой, достался мне вирусом. Келегіз мында соғыштығы, Шөт сында мені өйреніп отасыз. Офигеть. Уже верстакында батып көрділер. Олар батсын ясадым міне. Трофейлері, блин, мадашқа. Давай, пока. Все, қаплап қойым, тиштерлі. Сен қойтасың онда жоқ. Yok hala manda быка яшерме ғана апа. Кулин. О, отстал быка еще. Сен оғыздардың балалай пақадан. Ну, потихоньку. Ты расширяешься. Ничего была сонда. Білмеймін. Қышқырдылар просто. Или құрттылар ма екен, мұнда қырдан өлі. Грейлін сылдана берді. Кабан. Дүлтеу мұнда шло, дүлтеу едім алар. Бір, 2, 3, 4, 5, бишеу. Я биш баламын. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 мұнда. Бір парашонок бар. Да, 9 мама түгіл. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 походу мұнда. Бір взрослый бұларға тегір. И бір кішкене. Все, значит, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. Значит, топқандарын бір... Өскен ме? А? Өскен ме получается? Yok, парашонок деген әп үшіміқта тұрлатығында. Бір өп үшіміқта. Көрмәйін. Нишілейін. Құш қанатты болсын еді. Анда кім оғаш кісем ол? Anlamadım, anda kім оғаш кісем или кім дәл су алым оғаш қашында. Ташник амында. Алла, ояққа не бұр? Луковый суп. Кім райли картаға басып қойсын әлі не деп показывает? Не виден на карте деп.
виден другим игрокам деп атап көрмеймін мен қойка. Сен күмішіне қашан алып білесің? Айтымеш. Нәрсе айттың? Әйде алып білеміз ана. Башта тошып бітіре керек. Нәрсе? Башта тошып бітіре керек. Так әйде тошып білеміз. Қой, әйде, мен де болшамайды. Ултыртып қойым. Не, картаға жазып қояды, неге қошқан орынарына. Айыра, қазір. Сен де yazып қой. Мен неше уже жаздым. Актуальныйсын yazып қой. Жаздым мен әлі жаңа. Яздым. Сен вот не жақтым онда. Не, жуткая пещера деген. Тлеющая гробница деген. Мен малар бұлайда бар, мен тегенеден Оқыдым. олдым аны. Сен де мен осында классик ма? Ой, блин, удалил меня, ё-моё. А мындан іске дем. Бұл орында. Так. Анда пещера. Ол залутный анда білмеймін. Мынамда сен классик тоже. Жоқ, менің тұрмен анда кресик. Я... Короче, я кеттік ненде. Тимеріне. Там менің ошым бітті. Сен өзіңнің корабліңе келесің, мен өзімдікін? Менікі нетмей өзінде. Мен или тимер керек мысың? Өзіңе керек тұрейін. Өзің білесің, сен керек. Теги марковный... менің марков... Фу, блин. Из алиена еще менің бітәне yok. Анда кишер керек бітәлей ме? А теги... Щегондыр yok. Щегондыр yok mu? Керек маған. Бар. Ортақ болған. Менің селый сундук. Сандық целый. Бере алмайсың маған. Ашып тұра, ей. Бере алам. А сен мен артым үшін нәрсе бересің сен. Біраз марушка... Әгер біраз марушка насыпаешь. Берем. Көпме керек марушка? Ну, один к одному. Керек сен... Один к Репа. одному. Чигіндір. Ну, хотя марушка бер. Нормально была ма? Марушка... Давай. Да, 20 мар... Ой, блин. Так, 23 марушка берем сен. Өзіме 24 қола. Яртсын сен берем. А сенде марушка көпмесің өзіңде? Бір. Ну, сенде де 24, менде де 24 қола. Рахмат. Черный суп болсын тогда. Вообще шапский болды. А то. Я салам болды так. Рагу из репа. Бәтәштен, бұл қобаны етінден тоғынан сес барсың әлі? Колбасы кейме? Колбаса.
вон эти вообще. Рагу из репы ясап булган атан. Ул хапаны күп көтеләме? Вяленый кабанин ясап булган. Наша хапны күтәрәм. Рагу из репы? Ая. Ул 18 здоровья күтәрә. Но 55 выносливость. То есть лагу из долины шикелле түгел инде. Вот булганны җиткән так, тогда. Так, рагу из оленин ул здоровье өчен. А рагу из репы ул выносливость өчен. Малое лечение. Так, среднее лечение, вот. Так, он жилек, хамбер, одуванчик. Ну ладно, куйыклейм пока тогда мында. Келеп мякка жилек. Одуванчик. Кишерне жилек отпошлеп. Шолду. Дурт ингредиент, что ли, надо? Ага, блин. Готов. Дурт ингредиент алайкам, блин. Жилек бош калды. Жилек та кийим бите. Блин, среднее лечение, алтын ясалма, тагын тыгып куйдым ха. Вот хат, ладно. Я алтык булмас. Кемгә керәм икән? Син рөлгә килдеңме? Жатка язып бар. А? Жатка язып бар. Мен связь юк. Yok, мен сине сорыйм, син аңа белдеңме деймен? Жана? Среднее лечение. Юк. Конечно, bilmədim. Так. Зелье. Мен аңа икене берем, яме? Среднее лечение. Зельені. Может, короче. Қоясың вообще, ё-моё. Көрінбеден өтмейді. Виден другим экрамкам мага галочка қоймағалы. Равиль, неге бұйық қатылы келеді? Үйге, короче, сен мында болсаң. Мен сені зелье берем. Вот аның түрілші сөзі бар. Не, даруның... Ну, теге дару деген типа шол зелье шекілінде аның исім... Аның атамасы не илач деген. Илач. Bizde zeli sözüne tügül tercüme şurada işkan yapmayın. Senin işkan var mı? Yok. Хотя, может, işkan da var. Hatırlamıyorum. Olsa men өзімнің күймені алам да алып кеттім өзімнің темірлеріне дегенде. Bir orba ясау үшін әсер керек әлі анда. Бір ойшыйдан он қозақ хам егір мәне. Нормально.
Айда мені орбаға салып қойып қалды тағын бір-екі бертігінен. Мен думаю, в одиночку не справлюсь деп. Нәрсе қоя ол? По-любому келіп қане бош шақыр мені. Ойда кеттік боштатығын да. Тегі порталға. Онда. Сен кимеңе салмақшы боласың әлі тағы? Ая, тегі нәйіне сұлмақшы бол. Чимерлі, тұқта. Ұшта кіріп алып шығамын. Не тимерді салмақшы боласың? Да бұл. Так, теге зеленімді салып қойдым. Сенен мұндан алып кете сайы бірін еп ма? Құта шай? Сен аны инвентардағына да пара аласың үшін, сен аны салып тұра. Хотя бір спавнер, короче, мұнамында. Екіншісі мұнамында. Мен яғынан үстіне яғынан келіп қойдым, ұшта ұлғапны алылар. Что-то бітінсін немегенсің? Ну, ватлағандар тағын, мен как бы барысында келіп аны бітті басы өшек. Тағылы жемелі әлі қабақатлар. Сіздер оттан да. Айда марлышқа орындарын күстам. Онан соң кетерсің. Елесен үйге кеттің ба? Меңа серебро ташыра керек. Мұнда мағаш барға. Oldu be. Orunum yok lan. Bunun içinde sandık var. Nişanım bunu. Ana taşlar kalıp taşlar kurmanı işte. Kurun. Öyle anlar koysun. Koyan bilesan da sandık var iken. Buna koyacaksın. Hoppa elif at. Tege kolay birinin da. Orası. Hoppa блин. Еще. Şuşuğuna acıtma. Ya. Altta fulling altta. Bilen atmıyorsun mu? O пока меня вот нахуй. Еще все лучше. О, жимелягина. Короче, морожка у меня шум у тебя. Опа. Ну все, фулинг по. Опа. Сейчас я петлим всем на нас. Masa benim de. Beni boşta yattı ömründen tekisi снес. Peki kora namıstakay. Аны утырдым. Күттен балқылды шақты. Кім добил фулинг. Ну, конечно, и үйде болған кім білу. Анда неттім от сен? Бітін соң тұрдым. Общесте. Ай. О, морожка. Шунда өсе білсе. Анда село толпа дегенде. Село ұясауында морожканың. Ну, міне мында өсе отыра 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 морожка өсе. Ой, блин. Что было? Ось күнім команда не выкидывать әйберлерді.
Мына шунда үсә, и тагын минем көймә янында үсә. Мында тоже көп. Мен теге караны мәстәкәне үтелгәнем, андан что-то берәүләр төшмәде шикелле. Глаз, Ой, я. грейд, waterfall, камень. Утында ташисыңмы ни? А? Бу нейді? Утында ташисыңмы ни инде? Кайда? Корабльді. Корабльда. Корабль төбендәгесендә таптыңмы нейне? Шо? Матушканы. Әйе. Так, балкытты. Артыңнан кама. Секшисің, аяның сыбылайым деп. Үтеләлән. Блин, йорты хыпыны снесу, Артыңнан келем, жоқ. мен щитны алмакчы, тагын килеп мен кнопкага бастым. Боталап өтәмен. Так, мен вообще моны алып коям, бу шигушны моннан. Нәрсә килеп алмам. Намда үсә иде Марошка. Син атмадыңмы аны? Аңғады болмай бұғай. Сөзі бола үстіне сұқсам атылау. Иншалла шыпатқан барын. Теге қорай білінің нәресті кейін сен жиып алдың ба аны? Аннан бірі білді шамы? Жоқ етші. Сен не бардың соң? Сен алдың ба? Бар. Алдым. Мындағысын? Әйе. Мен білсің әлі анар. Tabi менде türlü meslekleri açıldı. Şuna şuraya koyayım. Sinde var mı Timur? Tega efendilerle. Sen de gittin mi indi? Уже. Қойды. Tega efendilerle Timur'un bilasın mı? Meni alıp gittim. Ay ладно, өзің алып барасың tega. А, черный металл ма? Aya. Бірау бар менің. Ладно, өзің алып барасың. Gittim. А, бір Морошканы таушы қойды. Или... А, шкура олень тошын. Мен так понял, мындан шығып болмайды деп ойма. Андан ұлпайын. Орыннан. Мындан шығып бола ма тияққа? Білмем. Сенде менің картофан? Мен суған қоян тапқан ем әлі? Білмеймін. Одан деген нәрседен қоян нәрседен шықпатын. Шердайдың сондықтан нәрседен. Надеюсь, мене мындақа балқытта бәліп тұрмас.
Ай-яй, двухзвездочный кабан. Может, гарпуном болса, загарпунить и артынан просто сүріп алып бараға. Спавнға қатным. Ой, Yok. Sen karabalında yüzgende o saatinde просто indip baracağım da sudan süreli baracak. Bundan благополучно çıksam вообще suyunacak ben. Bu тишиктен. Потому что iki yoqlab равнина. Біріне бол құртығына шыға көрмесін. Ай, блин, шықты пейті. Ну, кимена ота. Давай, ишь. Ишь, пожалуйста, телек. Жиледе yok bir de alttan. Aynen bugün точно кимена хавата. Şöyle bari uteldim yanına. Eşerde блин. Ватылды. Карып қарын. И тимерлерім құйылып түсті. Заразан ya. Kabahat.
Aralı bu şeytanlarını. Sen ne işlisin? Ne işleyeyim bileyim. Разбираюсь с последствиями недегандайности, с последствиями атаки дронов. Yaşırdım durdum. Hı? Baka yaşırdım durdum. Которым я мешает лежит. Матха, думаю, мне отомстить микан теги кабыхаттарга. Или койдук кына микан. Сугуша баштан Фатима узгат енді. Karabil içinde 5 tonla metal. Штонно. А? Биштонно. Ага. El tamam biraz ne yap gelişecekmiş şunda. Серебро. Но мен, в принципе, мындан өзүп шыктым энди. Тиги жакка. Бул шаккана с последствиями. Тем не менее. Мага керек.
Біздің үй ашып қоясың. Bu yoqdan borsam, bizning uy qo'ydi u. Uy Ana o'sha. shunda. Bosh 50 qo'yib borsa ekan. Ладно, ничего не поделаешь. Райл ойында түгел екен. Qo'shimcha ketgan. Bilmem. Bu Discord'da da yo'q mana. Offline. Дискордта что-то кімдір запрос дружбы жіберген. Топ, мяу. Жіберген бұл. Так, мен қосам онdan шығып болуға тиіштіремін. Ой, мен керек bu yoqqa, men керек барлығы u yoqqa түгіл. Bundan çıksam ben bunda болото. Çıkıp bulmaz. Ой. Zangor tütün yoğunda anlatılır değil mi? Зәңгәр түтін.
yukarı ormanda. Bizden şu anda folyalı bir yok yukarı ormanda. Әлі ол қозғалған пунктта. Allah. Meni kelib yurganda eshikni tosh ustidan so'kdi-da toshqa berildi. Tutdilar. Ya bu orun çiğdek şahane gerek ya. Sonunda böyle efendiler aslansızlık hem iki yakılıp dilavgurlar. Şimdi paravını bitireyim. Oldu arabayı mı? Timirlerini çuparım ki benim. Şu talar nega dulkunga beri ortalarını şaptı. Suda düşüp alsam onda var. Жесть была, конечно. Ben kıybanın çizilgen kimitim öyle. Bir yakından ikinci yakka şu tekerlek verirler küymede. Allah, tege yakka bu yakka yanma ya. Nika şu skarısına kıymete geldi. Yorga tavalak şu. Şunları dur kullanan bu. Әлі серебро жоғалған енді. Kıybandan da. Йо, онда қазып ташлап қалдырған ем. Sahra Жоқ.
Сохранение было, может быть, удался каналился сохранение хатында. Жоқ, сохранение ни при чем. Я что деп білем. Потому что сохранение миллион тапкыр болды. Походу, жата тұрған әбілер удаляться ете. Удаляться тайдыр енді, конечно. Блин. Көтеріп яңадан ташлап жіберу керек еді хотя бы. Там шында қалды, вот екі серебро, которыми потлағандар. Уровень жетмейді. И қалды 3,5 стак таш. Они тоже не ташлаган. Аяғында серебро ятады рейді. Ал что-то жоқ. Ладно, получается... Қайта шақман. Теги ящикларына күймелер, конечно, алып барып була, но алар белән күйменең бер ягыннан икенче ягына тәгәрәп биреп ватылалар. Акрынлап. Может быть, аларның тузы да була кирәк, конечно, тотылган. Чтобы алар ватылмады. Аллай, бу лугада ошо туман инде биреулер көрүнмөй лугага кирген эми. Луганын кырыйынан узмакчы болгон эми полностью. Тулусунча туман капкан. Биреулер көрүнмөй. Рахмат, жаңыл жауа башлады. Все, выдвигаюсь. Эшелде түшүп калды бир ящик. Да потому что мында дулкундар бешеный, вообще жесть. Нерседен түшүп калды экен ага. Нерсе биле булган түшүп калды экен. Блин, мозги швейши.
Ой, estağfurullah. Bir temir bilen çıkıp yaşık çıkıp oldu. Ana içinde Oo. yok met bilen pohoy çıkıp oldu met bilen. Мен де таптым тігі хитин. Aslında ben şey mi sen hitin bilen. Big Соны саған керек ме, маған керектір бұл. big shot сенің үшін. Карина, пожалуйста. Benim bunda даже верстак koyarga urun yok. Küymeni küyleu için. Tamam şey yapayım. Yani мен мұнда ішіп жүрейін. Описал Барнакл, не как переводить этим. Ошон тукта енді бұл шторма. Задалбал бетінде. Күйме хамені үзіп кетемін да. Yani үйден осы жиһанның тишігінде, ё-моё, что делать? Интересно, çıkmayan aka көтере алам екен. Шторм уақытында ол yüzмеске. Вот что я понял в этой жизни. Им что-то жаңа алмай. Шторм yok. Ноқа мегде шаққана кимеде инде мында. Но дулқындар хамында нормальный биекліктен күйме то жар бойына шыға то жардан әлі қоясы болып тұла дегенде. Дәуін мега суық. Мен өстекен қорап келем хотя на бинаны. Надеюсь, ми барған жол бойынша шығып бола. Бина того, что щит-то плохо. Черт, да.
У меня мында что ли не ясап ул тимерне жибетергә. Нәрсәгә җеп тә соны? Ох, блин. Козак жасап күйме жасау үшін сине кішкелене. Моногамистный. Фу, блин, мен шок қана мұнда. Опа. А вот он. Кутин шырдым. Бір. Сеңа сөйленіп беріп, мұнда фулинг қаршына шығып басқам екен мен. Пармақ алырға керек болған мұнда. Пока барасың, балық тұтып отыра алады. Әй, күймені отма шакал. Хотя может она басыра керектір. Балық тұтып үшін. Ща придется с синим, блин, иметь дело. Давай, кидай. Опа. Сен достал мені, қара. Шығады мұнда, бәйді. Кел мұнда. Кел мұнда, бәйді. Разберемся с тобой. 1 на 1. Мы урын жетмейсің, а? А? Білмеймін, ол вообще су астында шұғаласы барған жіктер. Мен даже білмеймін қоя. На. Білі сан табарға башты. Нұға әлі тағын бір фулм бар етек. Мен білмеймін, мен бұндан келе аламын сәңі. Может, келе аламын бәді? Келергемісің сәңі? Мен қорайым әлі мұнда. Су астынан қорайым әлі. Көрінім екен, анда yok екен. Сен портал өзің білән жоқ енді, да? Портал өзімде жоқ, мен мұнда порталға материал бар қаридағына. Сен өзіңе приключениялар іздей білесің, конечно. Мен енді уже скоро қойдып едем. Ну как скоро? Относительно скоро. Он 18. Ну ладно, мұнда мен 90 металл бар.
анда менен метканы чыгып калды энди. Деп ойлойм мен. Потому что мен металлдын көбүсүн неге салып койгон эми мында. Ну, корабльга салып койгон эми. Көрүнмөй мындай. Таба да алмайсың ба әлде? А? Жок. Таба да алмайсың? Ол бир жол боюнда түшмөдү, ол суу астында мына түштү. Сууга секирип барайм ага. Хоть метка калдырмадың. Батып берсең мындака. Кеттим мына койтуп. Ол мейттан жалып, конечно. Самый неподходящий вакытта дулкындар чыкты. Да, спокойно, тиз, пиштонна спокойно, металл алып кайтам. Пиштон. Сен да эле нерселер иштеп, Мындан чыгып булам экен. пишуп алып коян мындан. Мына гана. Буладыр, барып кара. Мен барганда ошондон өткөн эмди, такта. Ну, анда жылуу коюш шекелди. Или мында барганда. Вот Сен мына мында бармадың? биле, мен айтам теге неге атабы барганда. Спавнерга барганда. Костолом, Костоправ. Неге масса костейга барганда мындан айланып турган. Масса костейга барганда мындан. Мындан что-то сен чыккансың бугай. Вообще, Мен вообще тегени айланып бардым. ну, шуңа айтам деген, что-то попутался дейт. Мен вообще мындан айланып бардым. Мына калмачы. Бу ултрауны мен таптым иш. Көрсөтүп турам. Я шуны, мен буну. Мен буяган айланып чыкканым. Мен батагын. Полин нал авыла. Вот шушылай барганда мына таптынач рахат. Ящик вообще силкинмейди. Дулкындар болгондо күймөнүн бир жагына экинчи жагына тегелеп келем. Ящик yok endi lan. Бирөө бар. Мында теге жол. Сен биргене ящик идиш bu kaç. Что-то пайдар жоғалған еп па? Мен бетімде яңадан жасап кетіммен таққан. Nese şellerden indesin. İki zamanın benim kırıkşımda dur. Менин темир бет башы калмаган ай. 0 дейди. Мен бүтүн темирден не жасадым өзүмө? Экипировка. Базарға не проблем еще? Анда калмады бит. Ничего кылмады. Biz birinchi qo'zg'an o'rinda anda qolmadi. Sen anda deganda бүтүнсүндө не? Обчистил. Мен бүтін сообществоны обчищал.
Сен көресің ну менің мында картадан крестикларын. Bilmiyorum, nendeli крестик alalım. O birine bakanda bilmiyorum tөгөлөп Кайбір калган. склепларда крестик тұра менің да. Бұл мында балық что. Ха, бурлыйм я. Вот қайсыларында крестик тұра, олар пустые. Даже анда бүтініз апчет мәлімен. Даже самый близкий склеп да утайтып тұрмайын. Ул мындай бит әдеме? Бу урында юк. Наша ол? Ну biz bit тимерле шунда. База менен да? Ай. Шунда гана алып барга что мен тимерле. Анда. Кайта витамин алып тур. Мен не туда кіргенмін. Анда ул калып куатылмас үшін аны керек походу күйменің ұшына қойылға. Ата ул бит менің қолыға түшкән я. Анда бушлык, күйме өчен анда орындык бар. Шул орындыкка эләгеп торылый. Тәгәрәп белмәсе. Сен кайтып җиттеңме янда? Все. И вот там это меня вроде фокт. Да, на скейл так. Так смешно. Прямо да. Жесть, ну там он щевала говорит, плай. Чик-чик-чик. Еще жиль полшого. И мандаем. За. Чик мені тош, неше заход керек мені бітналарын шығару үшін. Sen bir yerde kalırasın öyle mi? Gümüşle. Gümüşte başına ses olsan da. Неше, керек ол. Gümüşten değil mi? Nerede yaşala? Ну, волчий сет. Клык Драугра — это лук. Аннары щит я забыла, серебряный меч. Кристальный боевой топор. Капец, мы да просто кристальный боевой топор жасарышым. Керек 30 серебро, то есть тупо стак. Anda үйде жаңғырға ұқсады ма? 40 серебра на меч, ёп. Мында опять жаңғырға бөлін шторм. Мында вообще офигеннейшая погода. Шынлап па? Да, что-то вообще погода вообще yaxşı. Опять мында жаңғыр жауа. Что-то легайсан, наша погода. Ұмтылып қандар кіші бұя. Біз қазыған серебро вообще эс, короче. Анда бір мечканы язала 40 серебродан.
Вообще серебродан әлі тағынан да ясап була мясницкий стол, котел үшін улучшение. Ясап була. Сундук с сокровищами. Ну, вроде все, она, блин, тонус. О, плащ из шкуры быка ящерица была. Из 2 серебра. И 6 шкуры быка ящерицы. Так, металл қояды. Тындыра сонда. Вот что. Ага, мына мында шықтым мына. Океаннан Черный лесқа шықтым. Все, бітті барсыла. Жел бар шыға. Пипец, блин. Что такое вообще? Неге именно мен келіп жеткенде дулқан тұршып башқа айлап қаламын екен, Оп. Теге коробка düşüp қалған. Ештің ма? Не коробка düşüp қалған. Теге бір коробка бар еді. Аса düşüп қалған. Үшін хагана көрдім что ли? Мен да неге бір орынға бәрілген, я шында düşüp қалған. Антының ішінде Negen ay? İki gün bavdan bir bulan telesegen ay.
Шиді заход білен мен 3 тонна бошаттым. То есть аны тағын 2 тонна бар. Жарты сереброны өзіме алам, жартысын сен алам. Не öyle. Рахмат. Но мен өзімнің сереброны тоже алдым, менің бірес көріп. Sen şol айтарсың. Öyle. Bu походу не қарай ғой. Мынанда мына океан тағында штормит. Емен бұрылған мына şey екінші жоқ. Уныш серебро. Так. 6 сиңа, 6 миңа. Бір лишний серебро қала. Ана неше табин? Несі? Мен қалдыр. Снег бетак бар бетінде. Мен өзім қазағанларыны... Сен көп Тоқта мында. мен тегілерінде сиңа қошып бардым, ё-моё. Которыны өзім қазып жүрдім. Сыңғыларым. Сен көп мені қаздың саңында. Неше атасың? Білмеймін. Сложный вопрос. Yok, sende көп mü? Demin. Барлығы серебром, өзімдікілер білен. Өзімдікілер білен, или... В общем, demin sende көп mü? Мен мұнда қат бітірім. 8-ші дақыт болды. Заход. О, келіп шықты ты. Так, bu 9-ші заход болды ма, или 9-ші ғой? Он заход ішінде 4 тонн. 1 тонна серебро сен қалам. 1 тонна 1 центнер. Менің... Так. 4,5 стак серебро. Мен көп mü қалды мұнда? Сенің ана... Белінде қалды? Почти 3 стак. Почти 3 стак. Өзіне 4,5 стак алу. Bir штук серебраны тағын бөліп тұрам мұнда. Астағфиралла. Сен қара көп мі? Серебро керек бір меч жасар үшін. Бірінде меч жасар үшін қырық серебро. Көресің, жотность дегендей. Нендей жотность, мен аны өзім қазыдым, мен саған бесплатно берем ше. Мен иге сатыш жөнінде таптым. Вообще-то... Сен керек болды әлі үйрегенді. Біріншісін мен таптым. Әкем анда барып портал қойды. То, что сен таптың, как бы... Не. Найти его никто не просил. Әкем анда барып портал қойды. Найти никто не просил. Излеп берелейін ол сен барға керек. Мен пока керек. Вот керек болса, керек болғаш, может өзі табылыр или... Бел тогда неңіне менің гөртіңні бел и серебраны ташыр. Мен сен амегин кетме керек дейш. Ой, я жотный. Сен өтесің, мен пока керек түгілі деп.
Мисян аны турында. Теге кыз турында. Үзе мені көріп дегеле. Нені мен өзім таптым торговецны. Ну анда порталын анда кім қойды? Бұл бұрында тоже. Ё-моё, а болотыны кім тапты? Но мен сен айтмайм, А чё сен анда лутаешься, а? мен сен айтмайм, меңа темір керек түгіл деп. А сен айтасың, меңа сатушы керек түгіл деп. Мен саған айтам, сатушы керек мен, который теге кыз. Да. Так и поверил. То что ол керек ме? Мен саған айтам, теге сатушы кыз турында маған пока керек мен. Мен наша керек бұл. Шешер мен аны. Мен сен айттым, аның заданиялар өтесің. И ол Үтәдім мен аны заданиесін. өтәден қойсың өтәден. Үтәдім ме? Ну, пока өтемәді, но өтейшексің өтемәді. Мен пока үтәмәдім. Пока керек. Сен дальновидность деген, наверное, конечно, бардыр енді, но сөйлеген сөзіңе что-то не үшін похоже. Ай. Керек түгел, не түгел. Блин, кабандар вообще. Фотосыналар. Окшайларда чалар. Тем хоть иксіне керегін беріп келем. На страдании. Чтобы всего лишь и кабан и ты лучше. Блин, мен теге неге тапшырған едім, суға емес, су астына. Судан түгелінде, блин. Ой, ё-моё, ханчик алды ме де минус серебро ана. Что за дела вообще? Сейчас су астына түсірдің. Сереброны сенің күймен тапшырған, ол су астынан шығып кетті. Міне көресің сен не безответственно саған вообще бір не перегерім. Я мына көрмеді вообще. Да, доверие жоқ. Ну и қойда ол наха. Сен ана берілген серебрында не заслушаешь походу. Давай, мені қозадым аны ерсін, давай, не тұрна. Нескелі, қойыл. Ханчик чувал ими аны, ё-моё. Алып қоял күймен аны, пожалуйста. Ошыны шығатыла. Қачағады. Қачағады күшіл әлі. Шоқ қана. Сен әлек мәне мұсыл мен сәді бұда? Жоқ. Шоқ көрінмейді әлі мұнда.
Of. Күймеге қоям деп қойдым, түсіп кетті, сен күйме арқылы. А бұл аграда сен қойдың ма? Әй. Мотыка білән жеріні көтер. Шундағы жерін. Ол көтерілер бе соң? Көтерлі. Ол шунда жатамысың ғой? Шунда бар ма? Білмеймін. Міне алдым мен сенің серверіңді. Сен неше Егер мешкіне әйел манда. Анда бір стаптан қыбыла Мә. Шоным. Аны тағын ятағыр. Просто мына бұл қарыш таштан секіріп чәзін. Есен... Нөй. Мен ташладым. Sonra o zaman da elekmeyin. Потому что мен ташладым. Ага. Тағын 15 шығардым. Неше білдім? Понял. Батып білдім. Капесін оқшап жерге керегін бұлай болмай. Да, там, блин. Sen oldu mu? Ne, anlatamam barın. Başladı pardon. Все, мы бүтін жоқ Yok, tamam бар. Міне бұл. Анда шол неше? Міне 30-ны шығарын. Анда көп медианда. Sen неше деп кеткен почти 3 штук деп кеткен ме билеп. Бұма. Миссияға еткен едім. Почти 3 сақ деген ең болады, да? Тек бүтін жоқ бойаны. Ну да, шолай болды ғой. Так, а сенде бұланы жібіту үшін шушу мешіттем анда? Те. Açıldı mı da? Türlü evirler.
Күймен қаталышты сен. Иә.
Сен ядросы клинка күпме? Мен бір 8 қалды ма шында? Неге? Никтаған бір углекислотный печке кей половина жасамыз. Просто мен былай 2 көбейтін. Сен тағаны не бар еш? Ядросы клинка. Олардан неге асқымсың? Сен ішіне салам ба? Ішіне? О. Менің 6 углекислотный пеш. Углекислотный, мен... Не? При этом минали тағаны ясалам будет еще больше. Несколько раз больше. Прикинь, менің пролагало и плавильного он элемент орнына. Он процессирует, да? Неше? Он процессирует, да? 12, ватқа 11 қалды. Мгм. Неге тоже солай болғаны бар? Ну, қатардамен. Удивожительная печь на соревновании. Бишел и игры тоже. Я 8 генә калган. Бар, җыеп келек. Утаным бітті, кетем утың кішілігі.
Sen işsanda. Çağ kerek misin ядра суплинга береги? Как пищлерге soruşun. Bırak. Ой, я не şey bu. Sen tezisin.
ya. Boşuma düşmedi olmuş. Vay hayvanda.
Şey. Şunlar olmasın. Bu arkaların cümlesi mi anlarında? Şimdi medavaka bulgan. Hı? Medavaka bulgan. Bu arkalarına bekliyorsa sımağın alındı. Menimce. Sen? Ne bu arkalarına? Ol arkalarında sen. Çok çön. Big dürüst sımağınlar. Tam da ona 4 blok. Ana o 4 blok içine sığır o. Dik olaylı tabii. Çıktı var o an falan. Ana ortasından basılıp kursam yemsiz tutu. Yemsiz kola. Şuraya koyayım işte deneyim. Şuraya sortu da. Şu an ikisini ortasına atıp bunu ekranı tanısın yapma. Aşamay. Kolhoz gelip çığa.
Жок. Эмнеге кирип бара? М? Менин үйгө кирип бара. Сен взрослый кеңейттің ғой. Баран жамында творится. Көздеш. Не сатываться. Ана наковальник, кузнечный горелитель, кресло, табурет, стол, кузнечный меха, бүтін нашамада. Или она әлі большая наковальня, она бродильной бочкасында қойды, только... шли, кстати, дальше. Что там был кузнечный холодильник в шлеме. Подлога өтмей ол сен да? Мне кажется, подлога өте шекелді. Подлагивает. Это наши подлагивают. Это какой-то фриз или... Уен. Ну, сохранение было подлагивает онлайн. Тоштарым бітті. Мен де сен көбейдім ол. Ну үй құрайын өтіне мұна көрдің неше өліп тұрай барса бітті. Сен көп мейді? Тош көбейді ме? Неше тош кетті? Неше тош кетті нашу леверген түсір үшін? Айтам бет үй янында өліп тұрай өтіне. Оның барса да мұна кетті. Неше гру дейді сен онда? Мен білмеймін. Қорамадым олар. Жетерлігі дейін. Білмеймін жетерлігі. Зачем она криво было, конечно, но тем не менее.
Бұл мынауысы мен ұшамай. Ничего қолды шулай басып. Тош білемен тағаны іске ясай аламын да, ясай алмайын біле бірді. Осы керек. Тубәмен де ясап тұрға. Ағашым да бітті. Ағаш нема? Таш нема? Ағаш нема? Таш нема? Сен бол шен агротник яссың өзің? Пока білмеймін. Железный аяқ мısın атак? Уровень броня 14. Волчинның броня 20. Прочность шулай 1000. Вес 15. Вес 15. Скорость передвижения минус 5. Минус тоже скорость передвижения минус 5. Стойки. Веселье деген. Модификатор урона. Стойки. Много бар модификатор урона, много модификатор урона yok, походу. Волчья защита. Он очень клык кидагами, клык. Клык бит менікі тоже бар еді. Yok что меня клык. Бар, Мен өзіме волчий киім, короче, атым. Офигеть. 20 керек. 20 менікі в общем көпмемен. Фенрис киімі ясарға білемейсің ба? Фенрис киімі? Фенрис киімі. Она вообще серебро керекмей. Она керек шерсть Фенриса, шкуру волка и кожаные обрывки. Қойсың ал, нешік төт алсың? Она неден қарайсын керсақтан. Мен корневой неғын ясылам, так корневой. Броня 8 қойсың, туника из культуроли. Кожаный шлем, корневая маска. Ничего себе. Ну, шлеман мен ясай алмайм ақыры. Менің ингредиент жетмей ақыры. Менде жоқ бұл, что-то шықмай. А сен шерсть Фенриса жоқ тұр. Шоң көреш недер. Вот, бар. Бандар. Аяңа шерсть Фенриса керек. Ол көпме бересің. Yazılған үшін? Броня 10, скорость передвижения плюс 3. Стойкость к огню или вере? Или наоборот, ну. Вот, ну, без оружия плюс 15. Комплект. Ну, мұның броня... Шея керек, не знаю. Мұның броня 10, а тегінекі броня 20 бере. Волчья. Зато сен қара нәрсе бере ол. Облачение Фенриса киесің, и сен модификатор урона бере стойкий ко льду. И еще сен хар кием бере плюс скорость передвижения. А бұл серебряный волчий сет. Ну волчий нагрудник тоже стойкий ко льду бере екен, окей. Но скорость передвижения минусует. Фенрис огонь берем модификатор. Да, ансы тоже, ансы бонус комплекта.
Боевой топор. Кристальный боевой топор. ё-моё. Клык Драугра. А был потрошитель плотины с кем канал, если когти работают у волков, то почему не у викингов? Ну-ка, рассекающий 60, а клыш мы бля. Ну, клыш нормальный, тоже железный. Ол потрошитель плоти может директ нетедір қайнедір. Серебряный попробуем. меч, рассекающий 75, ё-моё. Ой, о, потрошитель плоти, конечно, реально потрошитель очень полный. Эго. Удар в спину 6х. Бонус от парирования 6х. Отбрасывание до бар. Отбрасывание 20. Қалыш орнына шуны спадаем кан. Нормально. А сен шерстфен рисуешь. А, серебряный меч, еще какой-то дух бери. Урон дух. Так-то серебряный меч тоже нормально. Ол, наверное, дух ошендіру. Отозма. Сям бля суаса, и синга растекающий и дух. Урон накладывается. Или она их как-то с ним переключать может, без понятия. Затраты выносливость Эзрек чуть-чуть, потрошитель плотину. Но она сопротивление урону и сопротивление силе Эзрек. Он вроде как неге был ушел щитқа. Иксінде кисем. Блин, иде урунчик не. Ух ты! Все. Глазированное мороженое. Ё-моё! Морозная железа плюс 3 глаза Грейтверфа. Можно сделать глазированное мороженое. Выносит 65, здоровье 21. Нормально. Ну, короче, я салам узимаден tego. Вяленая волчатина, сопло. Мен Волк на шпажке. мен не ясам tego волчий. Мені Волчесет. тая. Ой, кушать. Ну, башлаған сумма, конечно. Ой-ё. Хорош. Башлаганнан күпме керек екен. Башлығы да бар деле. А сенің бірінші качество ғана ма? Ой, улучшение, ну-ка, улучшение таган 500 деген да, ё-моё. Просто менің железный сет 4 качества и менің har элемент брони 20 бере. Мечтің серебряный ясым екен. Как хочешь. А сен жасадымсың лук? Клык Драугры. Бұл поважнее будет, наверное. Клык Драугра. Он еще и яд накладывает, прикинь. Дополнительно. Аңа керек егілме, я. Вот, Короче. На короче, слизку прыгаешь. мен не соқпадым тогда. Блин, биш урона ғана көрі, конечно. Блин, стоит ли оно то? Нужно охотничий лук улучшить. И то. Нормальный будет.
кылыч уруна теги потрошительно так анда шелес фенилса керегеме хам когут фенилса. Олар икisi de менде походу yok ой. Эмис мулнан. Олар коен шол шелес белән когут. Biz аны таптык пещерда. Когут менде бар. Но шелес менде yok. Аны мен тапкан едім. Бизе берген бир цыплар күрсөткөн. Менде когут жок. Сен таптың когут, а мен таптым шерсть. Сен не когут бармысың? Тапкансың Yok. беле? Тапмадым мен когут. Аны. Bu вакытлар окшана, бал жыганарымда. Ох, сразу ут. Ничего. Алты оядан дүл чалбал. Күп короче. Коя бул менин күйме? Агып кетмедиби? Так. Ой-ой. Кристальный боевой топор можно было, кстати, сделать. Синанный вариант на Коране. Yok. Так. Рассекающий туксан, дух утыс. Кылычны надо көбірек. Там затраты выносливости көбірек. Сопротивление урона и силе тоже көбірек. Ну, экран ректор.
Әлі ол двуручный. Ну, блин. Серебряный щит. Әлі қиюаттуын. Лучше, наверное, меч белән кылыч белән щит ясарга. Чем шул бер бай топорына. Так. Ты мен, короче, не ясым. Так, мене бите болта да. Менде болта менің. Бронзовый болта. Там кирка да менің бронзовый. Синен алған походу. Кирканы мен саған бердім мен. Блин, что-то мимо кузнечный меха. Кузнецың ошайтын. Кузнецың ченче уровень соңғы деп саналасың. Білмейсің бе? Білмейм. Ey, anam, yeşillik üstüne düşebildim diye. Yeşillikler üstüne düşüyor. Ya ben üstüne düştüm bunu batayın da o. Bir jilek ne battı mı? Ha yok. Hiçbir jilek isen. Bak başta. О, вообще шапский волна. И Волга сота и овцелы. Saat 4 ula. Шыға уже. Bilmiyorum, мен әлі ойнай аламын. Сен қашан жадырға ойлайсың? А? Қашан жадырға ойлайсың?
Так, носки это он тошник, это кукайдар мене келіп так. Да, что такое? Бля, мага тугай смақшы мен. Как тугайсыз от су не? Ше, түбәсіз су түсіне? Яңғыр уақытында. Ал ұлтасында, яңғырасында сүнмей ме? Соңғыдан бір яңғырда демен от су не тугайсыз. Соңға тугай қоймақшы ем мұнда. Әне көмейсің? Ne şuna koyamay otun kesip geldim. Надеюсь, başıma işli düşmez. Интересно, bu түбе не зәңгәр болып тұра. Теге желге қойған шекелді. Шулай бұл шуланыр дайындаймын. Теге желге қойған болып. Так, нәрсе? Түбе демен түбе желге қойған шекелді те 60 сайт зәңгәр болып. Таштан фундаментіне сұрғадай болады. Сен мұнда түзей башладыңсың вообще. Сен мұнда түзей башладыңсың. Мұқайт именно. Почта үй түгіл. Қанша? Нетмеген болсаң. Нәрсен болам, нәрсен болам. Білмеген болсаң. Мұнда просто порт. Мұнда жыл саудай нормально. Мен сен айтқаным. Вот такой двор. Ну, хотел двор керек мен. Нормально. Мен сен айтқаным нәрсе мен кесілғат. Тілегенне. Что хатırlamıyorum. Яки білмеймін. Общий одан қойда түрлі әйбірлеріне түрлі ремесленный столлар бұдан. Ол оңайсыз. Сене оңайсыз. Ну, шырақ жүрге. Ол бір иде міне болса оңайлы болам. Бір иде ikimiz de yaşasak. Senin bölme hem benim bölme bu отдельно. Біздің ikimizдің de склад қана. Орта теге залда да. Ну вот ты яқта сенеке, bu яқта менеке просто расширяйтабыз да мына. Всё. В чем проблема? Ya şey bu da. Ладно. Параллель bularını. Менің планда өзімнің
өзімнің үйіне расширяйту. Қалғандағы ремесленный столларына мында алып шығып қойсам нормально болады. Тегінде болашақ менің чисто склад, хам спальня. Сен мында өскен, Мағлумдар, отларың. бля, мына даже екінші этажына впендюрить. Мына бұл үлшіна. Bu кузнечный механаға пикта болмай. Вот. Вот, 6-шы болды. Чек мен ол кузнечный механық қойырдым. Прям шума. Я так понимаю. Ага, вот. Логично. Да мен өзіме де могу позволить себе ясарға бүтін ремесленные стойкалар на максимальном уровне. Поэтому я не нуждаюсь. Почему нуждаешься, не нуждаешься? Мен не удобство үшін айтам, чтобы Ну, вот если за удобство, то мега былай керек. бүтін Как мына қазір мен. бүтін общий болса, біріншіден неге деген экономия бола бізге. Әйберлерге экономия общий болса, и орын экономия сайды. Сен де можешь өзіңнің үйіңе полностью ұсындықтар білән не бізге Так обставить. сен айтасың, шу үйде яшайшы біз дейсің. Ну, мен айттым, что... Аны сен айттым, мына бөлмесісін де қоясың өзіңе теге жақтан, и все. Сенікі бұла склад. Мен өзіме мұнда бөлмесі қойған босқышпен. Біріңізді жібердім дегенде, и все. А так менің өзімнің үйімде это все уже есть. Ладно, бір сөз етмеймін. Не сашы іште шында. Енді теміріне кіртіп қойма дегенде. Ешіріп керек. Так, черный суп еще на всякий geldi. Boşta tek stойкана керектелеп қойылған. А сен қазанны улучшайттыңмысың? Қазанны улучшайттыңмысың? 4-ші орынға қадым. Ничего, блин, не вот алсам онда жеңіс ішілеген. Қойған. Қарасың, арбаны атып та, суға шакал. А давай сен міне мындан алып бақшаға қатылы не мысалы қимаға түзейсің болды. А мен сенің үйден меніменге қатылы. Ой, тоқтап. Блин, халім да жоқ енді, Бақша қойғысты ойлайды. Сен портальный зонадан
Менің бақшаға, мен буферкаларға қатты. Ясен, вот. Янара біздің ишік алдына бір күн. Ой, қопа түбіне бұлашын. Короче, біздің дворға мында бір кім келген янара. Плащ из шкуры волка. Ничего, что можно что сақара қойын келесі. Сақал балары. Сен плащ жасадыңсың вообще хотя бы какой-то өзіңе? Шығып плащ плащ қойық стойлаймын. Жасамадым плащ. Несі? Менде плащ тегі негіне бар. Тегі әфәнде бар бетінде, зәңгір түсті. Роль? Иә. Шуның плащымы сенде? Иә. А сенде все-таки нормальный плащ. Ничего качествосы соң. Тоған кімір кейген мұнда қышқырып келейік. Қою. Қойванчик. Білмеймін, ничего кастойық. Так, қоя сөз болсын. 2 деген. Колбаски ясың ақшайым. Бұл колбаски тұр, суп. Шырын суп. Шүгіндір керек. Бол, қам. Аменде шүгіндір жоқ. Кеттім қодырға. Цыганда таш құйма керек. Потому что троллер келсе, мұның ана отып келешектер ол. Біздің вообще бүтінлей жоқ. Азыр біздің бүтінлей жоқ, вообще бірінде де аграды жоқ. Білем, шоң айтам бізге тұшлары керек. Бақшын сап қорғанда. Nasıl улейін ладно. Сундук с сокровищами я запытым. Улятам может. А, ну тогда мебель была ну то логично. Я нашел сундук с сокровищами на акшалар анда, янтарлар, рубинлар, янтарный жемчужина, шуның шәбілерін шында салып хранитын болады. Что вообще бесполезно. Жерге батамын. Анда зуғыр сондық жасап бұла. Білмеймін, не материал керек анда. Бірісті бір видеода көрдім. Ше, зуғыр. Армированный сундук ма? Білмеймін. Он качественный ағаш һәм 2 темір. Әлі личный сундук ясап була. Но онысы нейдер инде. Теге эндер сундук Майнкрафтта.
Бу желените что ли вакыт узгаштан? Бузулу что ли? Жин было. Ну вот. Бер тапкыр обрабатывать кештен, вакыт кештен аны кулламасаң, масан не обработанныйга, әйтә что один что кереге. Yok. Не то ошыкту. Мен просто мен мынамда обработанный на почтовой полностью. Ага, аңладым не то ошыккан. Сен көрмейсің что ли в воздухе запах серый? Күрәм, Сен шуны. но мен ишеттем аны башта тавышын. Шуннан сұрадым, не то ошыкты ул дигән. Соңыннан гына Башта шул нейді көрдім. Ясам. миңа Бірінші қылып шул шықты. соңыннан гына чыкты аны язуы. Бар үзенең ягына җыеп бирә, пожалуйста. Миңа да кирәк. Күкәйләре. Бейту. Әнескә соң. Ядра. Кейт емырқа. Менің жақтарымда бір кім еді? Точно yok şurada тогда килбу yok. Ата тегисinde сен yoktagına benim yoktayım koy. Koyam mında urtada бар deyilgen. Сен восклицательный знак турнам? А, ул что ли? Думал, на кыргызста күренет там. Бетте де бугайын. Восклицательный знак ол... Не ол? Жатмай ол қойып. Эй, hayvan. Bilmem Tegende tağım ve orman sütüldü. Google'ın tort balığına. Sıkıymadı mı? Там мында булан ел тупта. Koy koştu что ли? Мә, мен барыбір іштерлік. Эй, блин. Убили бар таки. Так, Тубани мен что-то не совсем так сделал дегенде походу. Келеганып переделал дегенде. Сюда как. Я был камнерезор. Мен bundan bu uşakны алып алмайм бит әле. Uşак кирәк. Мынаның ішінде нендетір точильный камень аласың. Ал точильный камень неше керек?
Bilmiyorum. Senin kamera sırrında что етесің? Ае. Ол не жасап қарадым. Точильный камень. Что ол? Точильный камень ясайсың и сол бір точильный каменьнен там 25 древесиндан кузница үшін улучшение было. Шифровальный круг. И это все? Блин, точно оттымай. О, да сурлин қалған екен. Бір сурлик. Так. Тубе. Наверное, мына оқуларындаймы? Тубесіне. Или қойсын қыдан екен? Кузница 7 уровень. Нормально. Только нәрсеге пока. Потому что выше, чем еще уровень, она еще не пригождалась. Аю. Вру. Улучшать очень уровень керек. Она нормально. Бірінші олып тұрдым. Да.
Отыным бітті. Ё-моё. Мас костей 2 киши белән җөрисең да? Hı? Мас костей 2 киши белән җөрисең да? Aya. Ya. Мгм. Ну, инди. Ih. Куда? Вот так тоже лучше. Лемесло. Так, так. Фордж схемка, фордж улучшение деген. Только для Бизнес. А? Кузнец. Что бұлар бала тауып маташалар все-таки, но некоторые
Лепшатной. Тут-то не так. Пошли рубиться. Да? Пошли рубиться. Говорю, Куда? ну, мен өзім айттым. Өзмейттің? Өзім адемін айттым. Анда грейді басылардан шығып кеттім неге. Шықырға. Понятно. Походу кирка ұйықылған ғой. Кирка ұйыққан что ли, ё-моё. Живущий. Гад. Ох ты, бұл неден вообще утын құйылды ғана. Сен қазанда екінші орынға, үшінші орынға қатыда қорқаш еттің бе? Yok қойды. Аның ішіне сәт керек. Тұр. Менде ол нәрсе дәл пақылы yok. Мясницкий стол. Не посмотрел фильм. Жасамадым әлі ешқара керек. Анда сен нарушная штучка вообще нормальный, если такой этот. Нормальный шамок. Да еще и дешевый. Опа, вот и поросенок. Хорошо. +1. Только ошаттым бітінісін. Он пишет ради одного поросенка. Вау. Монда түшіп соғышу бек выгодный занятие екен. Ойын сәсін ішкі шыққан екен, май шұқырын шыға алмаслық деп ойлаған айым. Әлі тағам бір поросенок. Тудайын надо. Ладно, екі поросенок. Авлрат ербиш. Эх. Шан барабыз материға. Когда рак на горе свистнет.
М, м. Ну, вот. Мясницкий стол деп еттің өте мен нәрсе кілегім мясницкий стол үшін так. Слова. Не, кузница, кузнечная наковальня. Мусоросжигатель. Менде граммовый камень бар, мусоросжигатель жасай аламын. И громовый камень. Понял. Ну, всё. Неден сатып алдым бит, железная настойка для... Всё понял. Вот так, ике. Серебро кіра, ике, ё-моё. Цилиндревесина менде әлі жоқ. Походу. Так, мы дүрт, ике. Дүрт, ике. Мен ана барып келейін әлі. Сатушан. Кім нәрсе оттан да? Шарам көтеңнеш. Менің күймәнің отасың что десе анда. Мұнда үш келет менің күймәнің жемел ота. Сен ой, боша Сен бұл қиманы біріз пәдім бұл. боша офигевший. Опатик. Гөр. Бір киша көріп. Тағам бір крейт выручерей. Торговец по 3D бывает, да? Блин, шо я? Все верно. Блин. Не название, конечно. Черный суп мен ясай алмаймын, менің әйберім жоқ черный супқа. Дейверім жоқ. Уғадай. Сырна барады. Шалқан жоқ менде. Нашли? Шалқан жоқ. Шалқан, точно шалқан керек еще. Мұнда Подожди, уже шалқатық шалқан бітірдің бі? Мисаға көптен көргенім сені. 20-ден көп. мұнда скелеттер ашты сенің неңе жеңіл өтарлы. Болқырты яңа. Айталарға, если такое поведение продолжится, мало не покажется. Олар получили по шапке. Констас, мы прям куда-то жеткенде. Қабақаттар. Тұлы орнында жаққа. Так. Ну-ка, мясницкий стол үшін керек бұл. Там серебро, екі штук керек. Жалко, конечно. Значит, вот. Вроде шло было, дүлтөй керек екен. Ол менде үшеуіне. Вот обязательно бір қойын жетмеске тегіш. Бір штук. Сен плоть и мира сатып алған ең ме? Жоқ. Нәрсе бере аламын. Аңарда
аңардан серебряный куб алдым, шунда наследие тоғын есапланды. Мусоросжигатель, ага. Венец двергов олыма мекен. Сен теге хатын кыстылында айтасың ба? Сатушы. Yok, Haldır. Al. Также балықларына şey керек екен ғой. Бірде наживкалар. Праздничный колпак. Керники. Инвестир. Блин, ладно. Реабилитаторный пак. Миңа да алып келеді теге әйгіліні. Плоть и миром. Ая. Нешесін тұрғанын сен білемін. Азатқа да. Плоть и мира. 120. Білемін алып келмеймін. Бірін алам. Правильно шешті. От Мен икіні ал. өзіме де бірін ал. А? От икіні ал деймін. Пока бірін алдым. Менде ақша дофига. Менен 1500 алдым бар. Benim 2300. Ну, 400. Нешесін 120 қайтарасың. Ай, так. А сенің драгоценностьлар бардыр еще? Анда то. Сен ол драгоценностьларын сатсаң. Бір былайын сен. Не, жемчуг қана қалды. Драгоценностьлардан қойадыр. Ничего. Ну, кәлі мен тегінде қалмады ма екен бірде. Сенің порталында. Онда да сен қолдардан салың, кстати. Вот анана білемін. Анана ие. Сейчас үгінесің. Bilmeyim, так. Бәрі онда. Бұдымыз сандық. Менің бөтелім мұнда... Бұл сандықта бет менің мұны ебілдер? Менікінде сен менің сандыққа ебіл саманы? Бывай. Бәле, мен керек болған мұнда кіріп шығарла. Менің мұнда бронза, медь қолған. Сен бары біранда орыншы бай. Білейін, а? Ну, айын. Ящик атылып тұрған шықпен қалар деп. Суға. Онда бронза медь сүріліз. Олым. 5 олова, 8 бронза, һәм 14 медь. Әсі ішінен? Олар біздің общий түгіл мекен? Қазақ заводшы мекен? Қой, вот мына медь не білен әләнісі шынан общий вейе.
bu не буря идти на все слово. Волчатина ол просто пішірілер, что ли? Не сосын. Сен лук ёбыш. Вообще да. Нәрсе жоқ менде? Лук yok. Туған. Ну сен да вяленый согласен. Вяленый волчатина согласен. Во. Нельзя. Короче, понятно. Нифига, да, бергретуш. Бергретуш. Яса была железный кувалда и ледомор. Бұл плоть и мирдан. Ледомор үшін керек 2 плоть, 5 плоти мира. А железный кувалда үшін 4 плоти мира. И утозжарный металл. Ну, ты на серебром, да, тебя есть. Одноручный СД. Ёп. Железный кувалда двуручная, ледомор одноручный. Отбрасывание 100. Ол туганы кібік түгіл екен ол? Щука щит. Точно. Так-то стоит, наверное, сделать. Олени скорбь кібік түгіл екен ол? Қоян шықты ол сен. Нешек шыға. Неше керек деп еттің анда? Саған керек ме сол платимир? Так. Лед 40, дух 20, дробящий 35. Это все один удар такой? Отбрасывание 100. А железная кувалда вообще отбрасывание 200. Капец. Дробящий 55. Це платимир от накинуть. Шлодер. Ну, алсаң сразу пишет, наверное, алға керек. Дүрт или биш. Кеттім қорап келемін, нәрсе сата алып. Төе қотын қыз. Ай. Точно армированный сундук из порохи. Может, он көбірек едірсе ядыр. Капец. Нельзя. Бұл Хильдирнің қайбір әйбірлері. Хотя, может, бірсегіне ақыры. Телепортировать болмаған, блин. Телепортировать болмаған, блин. Железная чаша, жмешь тура. Невозможно телепортировать тебя.
Sen ne yalmadı ama. Ha, Venüs Dvergov olacağını ne? Biz конечно okşan kup görünüyor. Ауырлық көп болады дейсің? Sen Venüs Dvergov'un olmadın mı? Жоқ. Который не, да? Екі броня береді. Броня были что ли? А, И светит. Алмадым мен. Но можно было, в принципе. Sen Polat Emirhan'a kup mu alırga деп еттің? Екі төрт, екі беш, смотря андай нәрсе жасамақшы болсаң. Если істесің келе екен железный куала, то дурт. Если ледомор, то беш. Venüs Dvergov'un alıp qarayım abi. Простой с этой интересный нәрсе екен. Ал ол boshliq qo'ldan keldi ekan. Да? Boshliq bроня 14 ni beradi, bu bроня 2 gina beradi. Зато светит. Да уж. Бірінде рецепт ашылмады ма аның білем? Yok. Ну ладно. Ну, если Монғойға тұндырмаса бар нормально. Жить можно. Набор цирюльника керек екен, ну. Нәрсе керек екен. Зато факел на хату шаппыла. А мен факел алғаным да жоқ. Но мен көтеріліп берген факелны. Менің вот Ой. ида екі факел ата. Қошанда болса шуны истрачу деп женем, но... Тоқталым мен факел. Ну, бір жақтан факел қолға киелі. Сәкелі лучше мен қолға қалыш білән щит көтерем. Смола да Щит білән толқын қолға салмайын. Факелдан етіп пользу көріп болар. Сухой инвентарьда нашла қоям. Бірінші білән нені так быстро еда. О, шолай болса очень нормально было. Хотя бы налай. Никс, алтынны бәйлеме, пожалуйста. Бір суға да өлесің сен.
Короче, все мында. Келдім тролль. Нелерine қинап бері. Драугырларына қинап бері. Опа, копейчик. Куда мы? Ух ты, двухзвездочный, ё-моё, пипец, помехак. А, смотри, вот біз опарған ек тігі балуды янна серебро, ай, опарған ек медь, олова, бронза. А сен тің, типа, мында кіріп шығуға керек еді оларға деп. Так, біз анда шығғандап келдік тігі. Наскене. Жол, железо, медь, олова. Ай, железо, ай, медь, бронза. Короче, двухзвездочный. Улин план. Копейчик план слушалға даже не стоит екен. Как бы пропустил удар һәм сен тұрып. 120 хпны бірісі орда снес. Кім? Двухзвездочный пульник. А, ну понятно, ну. Ол копье біле бит әле. Дубинка біле түгел. Копье білен біріне тұндырылды и все. Ну, что я могу сказать? Меңа не біле, ектүл біле меңа. Барлық әйбірлерін алайма. А подрыс алдың мы соң? Yok инде. Менің үйде ұшақта yok алдында. А, нифига! Қораны сесені, қорашсыңдар. Капец, мен отдал 600 золота, чтобы скрафтить это. Я на камне ресян қойдым, түгі каменный вино. Тош вино. Наскене. Көрірсің, есть еще алып отаман араны.
сағат 5 толы. Шығарға керек тілі. Sonra ne? Ой, ясень. Ну, блин, факел. Типа радиус, блин, көрсетемін алғағына. Міне цирюльні. Короче, туфта. Да, короче, мне шел набор цирюльни какой-то лян дейін шығар. Ну, керек болса ғана. Ну, она, наверное, того не стоит. 600 монет. Ради этой фигни. Так, а ол тегі шүкіштерлік неде ұсылама? А, вот Лидомар. Телебеші 35 лет қылы бұл егерме. Ну, я сылға керек тәдің, наверное, Лидомарның. Сәлі дамырны ясайсың? Олений скорб, телебеші егерме. Калюш 5, а бұл телебеші 35. Железный кувалданы қара. Бонус от парирования 2х. И отбрасывание 100. Ну, ника отбрасывание 150, а линия скорпника. Удар в спину 2х, удар в спину 4. Железный кувалданы 200. Скорость передвижения, был минус 5 хроника, надо перед скорость передвижения минус 20 набери. Пеке улқайсы. А линия скорость минус 20. Скорость передвижения, а был минус 5. Какая самая железная кувалда? Остара. Что-то мен доел. А сен бар ма не? Стойка ма, yok. Трофей элитного драугра. Yok bilmeyim. Что-то çıkan yok походу. Düşse de meğer taşlap baram. Может быть, они Ну, как сен бардыр рецептов. Ну, сен может это неге басырға трофейға. Там где навыки, шунда. Анда көріне қойсы нелер шейін болған бар. Қойда. А, не что ли? Драугрдан соң элитный драугр. Ыстамасы білән драугр орасында трофей. Yok, mende Trauger'ın trafiğleri o şey yok. Düştüm ya, elek bana. Короче, һәм саған берем, мен біреу бар ол. Ben de gerek var ya. Рецепт ашылсын просто қара. Но она со үшін ол керектер бетінде. Әйе. Да. Мен біреу гына ол, кстати. Орын yok alayım. Не картаны яздым, карта прям лучше. А вот железная кувалда. Ну, мен, наверное, ледомарный ясармын. Неше яздырдың? Башта қойсы бар еді, яздырдым. Несе? Вот яздым. Ладно. Оқа. Ну, упадым уже все. Мен переписать больше. Алисин. Несе? Сен біраз айттың ма? Блин, дедім. Не ту метку удалил ахыры. Ну, ахыры турин, что? Так и есть.
Ой, мына сен өзі ФЦТ ИЛУДУЕ биткаларның исемдері классные. Сен погребальный комнатаны скриптик қойған сон. Мен үшін склеп бетін. Склеп — это затонувший склеп, не да? Мен әйбіріне алып шығам да мұндан. Ағаштарымна һәм тоғашымна. Сенда олова өрліткен. Олова ята. Яра, жиі бар ма? Диванчик. В следующий раз келесі тапқыр ойнағанда барабыздар енді. Матері қатаға. Анда уже абызны аны білен жоқ ма? Білмейміз. Езіз. Оф, мұнда екінші тұржын өксі барына. Так. Менің қолы 41 көміш. Көміш. Бүтінлейді не потратил бабай. Алексей, шул әбір білен жүрейсің. Шлем киемейсің. Яқтырақ бет. Ите жүргендегінен шunu киесің. Әнеге вот үйде өлгенде шлем меңа не керек? Ай, шлем деп шул светильник айтмак үшін. Işin ide aşağı көрінем. Ушақ шәп. Сен дымоход-то yok. Үстен шығып бара барса не кілі. Специально шундай Сен- биік түшамайсан. У сына жила и еле как шығып бара. Мұнда түшмей бет. Ой, ладно, давай. Yo, jawab benim.
Ошоны жабасың. Oyundan da шығамын, стримде вам. Так, азыр ха. Давай не ясап карайын. Армированный сундук.